Қылышын ерте сүйреп келген қыз керек көліктерді де титықтатып жатыр. Павлодарда жүзге жуық көпқабатты үй тұрғындары суықтан бүрсіңдеп отыр. Өйткені жылу әлі берілмеген, ал Достық шағын ауданының халқы жылу тұрмақ, ыстық су көрмеген. Жергілікті әкімдік жылу желілерінің әбден тозғанын алға тартады. Керекуде жылуту маусымы басталғалы бері жүйеден 500-ден аса ақау шыққан. Теріскей жұрты енді қашан жылуға жарайды? Есенбек Санатұлы жауап іздеп көрді. Аким города, дайте нам тепло. Мы болеем. Мама мёрзнет. Анасына жан ашыған 6 жастағы Ильяс қала әкімінен көмек сұрауда. Суық тиіп қалғандықтан өзі де мектепке бармаған. Ал осы көктемде ғана жаңа үйге көшкен Құдысовтар әулеті жылуы жоқ үйде сырт киіммен жүр. Мына үйдің үйі іші бәрі ісіп суық. Мына киіммен жүреді, балалар бәрі ауырады. Міне, невозможно. Даже батарея ұстауға невозможно. Жылу беруші монополист компания мен жергілікті билікке деген тұрғындардың өкпесі қара қазандай. Жылда осылай қара суық басталғанда жылуды созып, дірдектетіп қояды дейді. Қалан башылар ойламайды, басқара алмайды. Өйткені энергетиктер, тепловиктер түгел бірге, бір монополист, ол емес дейді, жаз бойы тепло, жылу суы берген жоқ. Киіммен жатамыз. Құтымызды көрпеме жаңыл. Бұл сұмдық қой. Үкімет пайда мына акимат жұмыс істемейді. Шынын айтсаң. Халықты ойламайды. Халықты ойламайды. Теріскей өңірлерде күн күрт суытып қар түсіп қалды. Ал Павлодарда жөндеу жұмыстары әлі жалғасып жатыр. Оның қашан аяқталатынын атқамінерлер дөп басып айта алмайды. Соның салдарынан осы көшенің бойындағы тұрғындар не жылусыз, не ыстық сусыз отыр. Жылу беріңіздер, жылу беріңіздер. Біз тоңып отырмыз. Жергілікті билік Павлодардағы жылу желілерінің 84% әбден тозғанын алға тартады. Тек биылғы жылу маусымы басталған айға толмас уақыттың ішінде жүйеден 500-ден аса ақау шыққан. 84% бүгінгі енді ол жағдай жылдан жылға жақсарып барған жоқ. Не себептен? Егер де оны біз тозуды жыл сайын азайтатын болсақ, мысалы азайту үшін жыл сайын шамамен 5 миллиард теңгедей қомақ қаражат жолда көріп сол үшін. Бізде ондай ақша бөлінбейді. Бізде мысалы бүгінгі күні орталық магистральдарды жөндеп жатырмыз. Бүгінгі күнге дейін облыс орталығындағы 2 мектепке жылу берілмеген болатын Қостық дейді. Ал 56 көпқабатты үй тұрғындарына қазан айының ортасына дейін дірдектей тұруға тура келеді. Есенбек Санатұлы, Қайрат Алпысбаев, Атамекен Бизнес, Павлодардан.